Саламатсыңдар ма, балалар. Бүгін қазақ тілінен 49-шы сабақты өтетін боламыз. Ең алдымен арнамызға жазылып алыңдар, себебі бүгін барлық тапсырмаларды жасаймыз. Және де балалар, біздің арнамыздан ТЖБ БЖБ жауаптарын таба аласыңдар. Ол үшін подписаться деген қызыл батырманы басып, қоңыраушаны басып кетіңдер. Сол кезде сендерге бірінші болып көрініп тұратын болады. Сонымен балалар, бүгінгі сабағымызды бастайық. Мамандықтың бәрі жақсы, сөз және оның мағынасы. Мәтіннен синоним, антоним, амонимдерді табамын. Сөз мағынасын ажыратамын. Балалар, сендер кез келген сөз не заттың, не қимылдың, не сапаның, не санның атауы екенін жақсы білесіңдер. Дүние, әлем туралы білімдеріңнің мол болуы сөз мағынасымен тікелей байланысты. Сөздің мағынасын дұрыс түсініп, білетін болсаңдар, қоршаған ортаны да жақсы біліп танисыңдар. Бірінші тапсырма. Берілген кесте бойынша сөздердің мағынасы туралы ойларыңды қорытындыңдар. Бірінші синоним. Синоним дегеніміз мәндес сөздер екен, е? Мысалы, әдемі, көркем, сұлу деген сияқты. Антоним дегеніміз мағынасы қарама-қарсы сөздер, яғни қара, ақ, ыстық, суық деген сияқты бір-біріне мағыналары қарама-қарсы болып келеді. Ал амоним дегеніміз дыбысталуы бірдей, мағыналары әр түрлі сөздер. Мысалға алатын болсақ, ара сөзі. Ара дегеніміз мысалы жәндіге, немесе аралауға арналған құрал. Келесі екінші тапсырма. Берілген сөздерді мағынасына қарай жікте. Бұл сөздердің қай мамандыққа қатысы болуы мүмкін? Ұстаз, мұғалім, тәрбиеші. Бұл педагог екен балалар. Жылдам, жоғары, баяу, төмен, ұшақ. Балалар, бұл ұшқыш екен, е? Музыка кілті, аспап қорабының кілті, күйші немесе музыкант екен, е, балалар? Бұл жерде балалар, мысалы жылдам, жоғары, баяу, төмен, е? Жылдам, баяу, жоғары, төмен дегеніміз бізде бұл жерде антоним сөздер. Ал ұстаз, мұғалім, тәрбиеші, педагог дегеніміз бұл жерде синоним сөздер. Музыка кілті, аспап қорабының кілті деген бұл жерде кілт сөзінің екі түрлі мағынасы жазылған, е? Бұл жерде, яғни, амоним сөздер жазылған екен. Келесі, үшінші тапсырма, сурет пен тірек сөздерді пайдаланып, екі үш сөйлем құрастырып жаз. Берілген сөздер сөз мағынасының қай түріне жатады? Тағам, тәтті ащы, қою сұйық, ыстық суық, қатты жұмсақ. Бір-біріңді тексеріп, жіберілген қателерді анықтаңдар. Бірінші сөйлем. Тағам ащы емес тәтті болу үшін тұзды мөлшермен салу керек. Екінші. Маған қою тамағы ұнайды, ал әкем сорпа сияқты сұйық тағамдарды ұнатады. Үшінші. Бұл тағамды ыстық қылып емес, азда суық қылып жеген дәмдірек болады. Төртінші, егер ет аз қайнаса, ол қатты болады. Ал көп қайнаса, мақтадай жұмсақ болады. Бұл жердегі асты сызылған сөздер антоним, себебі мағыналары бір-біріне қарама қарсы болып тұр. Ащы, тәтті, қою, сұйық, ыстық, суық, қатты жұмсақ. Келесі төртінші тапсырма, мәтіннің тақырыбы бойынша мазмұнын болжа. Содан соң болжамыңды мәтіннің мазмұнымен салыстыр. Теңізші. Теңізші мамандығы әр нәрсеге әуесқой, елгезек, ержүрек балаларды ерте замандардан бері қызықтырумен келеді. Теңізші мамандығы өте қиын да қатерлі. Аспан айналып жерге түскен ыстықта да, сақылдаған сарайызда да, көзге түртсе, көргісіз тас қараңғыда да, аяғының асты көрінбейтін соқыр тұманда да, сұрапыл дауылдарда буырқанған таудай толқындар кемені көкке атып, қақпақыл айна ойнаған сәттерде де теңізші өз орнында жұмыс үстінде болады. Сондықтан теңізшілер өжет, батыл, өз ісіне тиянақты болу қажет. Ол кім? Бұл не кітабынан? Мәтіннен синонимдерді тап. Синонимдер бұл жерде. Бірінші, әуесқой, елгезек, ержүрек. Екіншісі, өжет, батыл,
өз ісіне тиянақты. Қарамен жазылған сөздердің антонимдерін тап. Бұл жерде қарамен жазылған сөздер қиын, ыстықта, қараңғыда сөздер, е? Қиын антонимі оңай, ыстықта антонимі суықта, қараңғыда антонимі жарықта. Бесінші тапсырма бізде шығармашылық үзіліс. Желкенді қайықтарды дұрыс орналастырсаң, теңізшілер ұнататын сөйлемді оқисың. Тауып көр. Бұл жерде балалар теңіз батылдықты ұнатады, сөйлемі шығады екен балалар. Келесі алтыншы тапсырма. Ойлан тап ойыны. Ойынның шарты. Мұғалім амоним сөздің бірінші мағынасына жұмбақты өзі құрастырып айтса, оқушылар кезекпен келесі мағынасын табуды жалғастырып жатты. Кезекпен саған да келді. Мұғалім, мен бөрене тілер құралмын деп жасырса, сен ара сөзінің келесі мағынасына жұмбақты қалай жалғастырар едің? Гүлдерде нәр тереді, біздерге бал береді деп жалғастырар едім балалар. Осы сияқты өздерің басқа да жұмбақтарды тауып жазсаңдар болады балалар. Мінекей балалар, осымен біздің сабағымыз аяқталды. Арнамызға жазылуды ұмытпаңдар. Ең жақсы және толық жауаптарды тек біздің арнадан таба аласыңдар. Сау болыңдар балалар.